Армысыздар, қадірменді көрермендер, назарларыңызда тікелей эфир хабары және оның жүргізушісі мен Руслан Нұрланұлы. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы көктемге дайындық турасында болмақ. Өздеріңіз білесіздер, өткен 2017 жыл бірқатар адам шығындарын, бірқатар материалдық шығындарды алып келген болатын. Осы қызыл су жүру кезеңіне қаншалықты дайынбыз, осы турасында түйткілді мәселелер қандай? Бүгін хабарымызға осы сұрақтарға жауап беретін арнайы мамандарды шақырып отырмыз. Қадірменді көрермен, егерде тақырыпқа қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, 41 27 12 41 11 30 телефондарына хабарласыңыздар. Сондай-ақ хабарымыздың онлайн көрсетілімінде тамашалай аласыздар. Ол үшін 3f.sararqa.kz сайтынан және де YouTube, Facebook әлеуметтік желілеріндегі SARYARQA телеарнасының жеке парақшаларынан тамашалай аласыздар. Ал енді бүгінгі студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Мұрат Қатпанов, облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары. Амбай Жакеев, Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы Қарағанды облыстық филиалының бөлім басшысы. Және де Руслан Төлепбаев, табиғат ресурстары және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы. Қош келіпсіздер. Сонымен әңгімеміздің әлқисасы биылғы ауа райы жөнінде болады. Көктем басталғандағы Қазгидрометтің мәлімдеуінше жалпы ауа райы болжамы жақсы деп берілген. Қаншалықты қолайлы болады, жалпы сенуге бола ма? Бүгін осы жаңағы тасқын су мезгілі жақындап келуіне байланысты біз бүгін жұмыс отырысын өткізген болатынбыз. Айтқаныңызда Қазгидромет филиалының айтуы бойынша ауа райы жалпы қазіргі кезде қолайлы деп айтуға болады. Өйткені олардың мәліметі бойынша қардағы судың қоры әрбір жерде нормаға сай, не нормадан төмен. Ол енді біз үшін өте жақсы мәлімет, бірақ жалпы айту кету керек, бәрі ауа райына байланысты болады. Өйткені 15-ші жылды әрбір жылды алсақ, осы 15, 16, 17 жылдары әртүрлі болды. 15-ші жыл ол күрт өзгеріп, жаңбырдан басталған болатын 23 наурыз күні. Содан бастап қайтты аяздар түсіп, одан кейін тез жаңағыдай күрт өзгеріп, жаңағы ауа райының қысымы жоғарылап, 5-ші жаңағы сәуір айынан бастап жаңағындай күрт өзгерген болатын жағдай. 16-ші жылда айтсақ, ақпан айы жалпы жылы болды да, ақпан, наурыз айлары осы екі ай жылы болып, тез қар еріп кетіп, жаңағындай жұмсақ осындай көктем болатын, жақсы көктем болған. Су жаңағындай жайылмай өз арнасымен кеткен болатын өзен бойы. Ал 17-ші жылда қар өте көп болды, әсіресе Қарқаралы, Бұқар Жырау аудандарында. Сол жақтан басталып, өздеріңіз білесіздер, әртүрлі оқиға да болды, адам шығындар да болды. Жалпы қардың көбі де болды, және де жаңбырда да болды, күрт өзгеріп, жаңағындай ауа райының жоғарысына байланысты, жоғарылауына байланысты да сол себептердің бәрін ескеру керек. Қаншалықты дайындықтарыңыз пысықталып отыр? Қазіргі кезде біз облыс бойынша тасқын суға қарсы шаралар жоспарын өндеген болатынбыз. Ол қазір әкімдікте осы жұма күні мүмкін қол қойып, әкім бүкіл елді мекендердің басына, жергілікті атқарушы органдардың басына жіберетін боламыз. Жалпы дайындық өткен жылдан бастап жүргізіліп жатыр. Ол республика бойынша жол картасы деп айтамыз. Тасқын суға қарсы іс-шаралар жол картасы. 15-ші жылдан өзіміз облыс бойынша өндеген жол картасы бортында. Осы екі жол картасы іске асыру мақсатында бүкіл жұмыстар атқарылған болатын. Ол жаңағы қорғаныс бөгеттерді салу, жол жөндеу, басқа да бар қорғаныс бөгеттердің күшейту жұмыстары, су арнасын, жаңағы өзендердің арнасын тазалау жұмыстары, өте көп жұмыстар өткізілген болатын. Қазіргі кезде айтсақ, біз мына Қазгидромет жаңағы мамандарымен бірге 15-ші қаңтар айынан бастап жаңағы өзендердің басына барып, қардағы судың қорын өлшеу жұмыстары басталды. Бүгін біз жұмыс отырыс өткізген болатынбыз. 8-9 осы ақпан айынан бастап біз жергілікті селолық округтардың әкімдерімен әдістемелік оқу сондай жиын өткізіп,
бастадық. 23 осы ақпан айына дейін өткізілетін болады 2 күндік оқу әдістемелік жаңағындай жиындар. Сол ақырындап мына бүкіл шаралар басталды қазір. Мен көрермендерге еске салып қойын. Қазір менде көрермен осы мүмкіндікті пайдаланып, егерде сіз тұратын елді мекенде күрделі ахуал туындап тұрса, сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. 41 27 12 41 11 30 телефондары. Сонымен әрі қарай әңгімемізді жалғастырсақ, жалпы біздің өңірдегі бас ауыртар мәселе бұл су бөгеттері және де қоймалары. Осы төңіректегі ахуалды айтып өтіңізші. Қазір қанша кемеріне толып тұр, былтырғымен салыстырғанда жақсы ма, жоқ әлде қауіпті ме қазіргі жағдай сол жөнінде? Айта кету керек, жалпы Қарағанды облысы бойынша бізде 262 су қоймалары бар. Оның 25 республикалық меншікте, 36-сы облыстық коммуналдық меншікте, 170-ге таяуы аудандық жаңағы әкімдіктердің коммуналдық меншігінде, 20 шақты су қоймалары жеке меншікте. Жаңа айтып кеткендей, осы көктемгі су тасқынын алдын алу іс-шаралар жоспарының негізінде көктемгі кезде осы барлық су қоймаларды аралап, қандай жаңағы жағдайда екен ахуалын тексеріп, сол су қойма егерлеріне комиссия арнайы өздерінің ұсынымдарын берген болатын, қандай жұмыстар атқару керек екен. Бұндай тексеріс жұмыстары 2 мәрте өтеді. Көктемде жаңағы су тасқынның алдында, содан кейін күздік мезгілде су тасқын біткеннен кейін. Қазіргі таңда айтып кетсек, барлық су қоймаларында өздеріңіз білесіздер, күзді кезде осы көктемгі су тасқынына дайындық жаңа ретінде су қоймаларынан өздерінің жобалық жаңағы нормативтеріне дейін суды түсіріп, сол деңгейде ұстап отырады. Себебі көктемгі кезде су келген кезде сол суды қабылдай алатындай межеге апару керек. Қазіргі таңда енді барлық су қоймаларында сол нормаларға сәйкес деңгейінде тұр судың межелері. Жақсы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Кеш жарық көрермен, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло, саламатсыздар ма? Мен бір сұрағым бар еді. Ғабиден Мұстафин ауылындағы бөгетті не үшін қайта жөндеуден өткізіңіздер? Биыл су басуы мүмкін бе? Жақсы. Айта кету керек, елбасының тапсырмасына сәйкес, елбасы тапсырма берген болады. Мына қардың суларын жинап, соны сақтап, келешекте пайдалану іс-шаралары жоспарлары ауыл шаруашылық министрлігімен әзірленген. Сол жоспарға сәйкес Қарағанды облысы бойынша жаңағы 4 үлкен су бөгеттері салыну жоспарланған болатын. Сонымен қатар осы Қарағанды облысы өңіріндегі 36 қазіргі істеп жатқан су қоймаларын жөндеу жұмыстарын өткізу. Жаңа Ғабиден Мұстафина деп отырмыз. Қазіргі таңда ол жерде өзінің жаңағы су бөгеті бар. Келешекте мақсат оны кеңейтіп, жаңағы жинайтын судың көлемін ұлғайту мақсат. Ол жұмыстар әлі басталған жоқ. Биылғы жылы тек қана жобалық сметалық жаңа құжаттамасы әзірленеді. Жұмыс басталатын болса, тек қана 19 жылдан басталуы мүмкін. Бұған қаражат республикалық бюджеттен берілетін болады. Жалпы бөгеттің жағдайы қалай қазіргі? Қазіргі таңда бөгеттің жағдайы жаман емес. Ондан туып тұрған ешқандай қауіп жоқ. Енді осы бөгеттер мен су қоймасына келгенде Қазавтожол мекемесінде айтары бар, алып қосары бар. Яғни сіздердің жұмыстарыңызға да бір кедергілері болады деген сөз ғой, сол жөнінде. Әрине, дұрыс айтасыз, Руслан. Өткенгі жылғы жаңағы оның алдында 15-ші жылғы және 17-ші жылғы су көктемгі су өткен мезгілінде осының бәрі байқалды. Мысалы былтыр жылда алатын болсақ, 2017 жылда біз автомобиль жолдары, республика маңызы бар автомобиль жолдарында су науқаны мезгілі 24 наурызда басталып 25 сәуірде аяқталған болатын. Осы арада өте қатты су келді. Соның салдарынан 50 метрдей Ақшатау Ағдар ортау жолымыздың толығымен шайылып кеткені болатын. Және 34 жерден су жиегі 7 шақырымдай су жиегі шайылып кеткен болатын. Бірақ оның бәрін біз дереу қолға алып шара аясында
соның бәрін жаңағы келтірген залалардың бәрін біз неттік. 100% орындадық. Енді бұл негізі су тасқын деген көктемгі су тасқын мезгілі бұл өте үлкен күрделі мәселе. Сол себептен біз арнайы жылдағыдай арнайы бұйрық дайындаймыз, әзірлейміз. Ол бұйрық негізінде мынау орталық аппараттан келген бұйрықтың негізінде өзімізде 30 ақпанның қаңтардың 30-ында өзіміз әзірлеген болатынбыз. Бірыңғай біздің мердігер Қазавтожол мердігер компаниямызбен біріккен сол бұйрықты нетіп шығарып, сол бұйрық негізінде біз іс-шарада бекіткен болатынбыз. Дайындық ретінде комплексі кешенді. Сол шара бойынша жұмыс атқарылып жатыр. Ертеңнен бастап, алла бұйыртса, жаңағы оңтүстік жақтағы өңірлерге, яғни жезқазған жақтағы өңірлерге соғар құбырлардың қардан ашылу науқаны басталады. Ептеп енді ауа райының ыңғайына қарай. Сосын біртіндеп осылай негізі сол жоспар бойынша орындай береміз. Бірнеше жыл бойы өңірдің бірқатар аудандарына, әсіресе Қаржы мен Қарқаралы аудандарына су тасқыны тығырыққа келіп тіреді. Осы уақытқа дейін бұл аймақтарда қаншалықты жұмыстар жасалды, қосымша бөгеттер салынды ма, бақыладыңыздар ма алдын ала осы аймақта? Әрине, осы жалпы әр аудандардың басында айтқандай өте көп жұмыстар атқарылып жатыр. Оның ішінде Қарқаралыны алсақ, жалпы 12 елді мекендердің бастарындағы су бөгеттерінен, су қауіпінен сақтайтын қорғаныс бөгеттері салынған болатын. Оның 6-ы былтырғы жылдары салынып, өткен жылы, 17 жылы олардың басында күшейту жұмыстары атқарылған болатын. Ал былтырғы жылы тегісшілдік жарлы елді мекендердің басында жаңадан қорғаныс бөгеттері салынған болатын. Жалпы аудан бойынша, Қарқаралы ауданы бойынша 17 километрге дейін жуық қорғаныс бөгеттері салынып, күшейтіліп, сондай жұмыстар атқарылған болатын. Ал Бұқар Жырау ауданын алатын болсақ, ол жыл сайын бізге проблема келтіретін Садовое, Чкалово, Сармакан су қоймасының астында тұрған осы екі елді мекен бірінші су тастау кезінде судың астына қалатын елді мекендердің осы екеуі. Былтырғы жылы екеуінің айналасында қорғаныс бөгет салынып, қазіргі кезде Чкалованың басындағы бөгет ол және те габион дейміз, қорғаныс секциялары бар, инженерлік сооружение. Сонымен жұмыстары Садовойдың басында 4 километр, Чкалованың басында 5-ке жуық километр бойынша қорғаныс бөгет салынған болатын. Жалпы Бұқар Жырау ауданы бойынша 14 километрге дейін қорғаныс бөгеттері күшейтілген болатын. Самарқандтың ахуалы қалай қазір? Жалпы оны су жіберу кезінде қауіп төндірмей ме? Арнасы қаншалық толып тұр? Қазіргі кезде жалпы оның көлемі 253 миллион текше метр. Қазіргі кезде бүгін ғана осы жұмыс жиналысында Қазводхоз мәлімдеуінше ешқандай қауіп жоқ. Былтыр өте көп ремонттық жұмыс жасалған болатын. Өткен жылдан бастап, өткен жылы бойы осы қазірде су әлі тоқтаған жоқ. 10 куб секундына 10 текше метрдей судың келуі бар. Соған байланысты жалпы осы декабрь қыс мезгілі қазіргі кездегі суды жіберу жұмыстары әлі жалғастырылып жатыр. Енді көп емес, бүгін айтуынша секундына 7 текше метр суды астына тастау жұмыстары қазір жүргізіліп жатыр. Ол енді каскадың астында тұрған ынтымақ су қоймасына барып түседі. Бәрі график бойынша осы үлкен су қоймаларының жұмысы бекітілген график бойынша атқарылатын болады. Жақсы. Руслан Әлгүл, жаңа сөз арасында айтып кеттіңіз, елбасының тапсырмасымен осы табиғи ресурстарды дұрыс пайдалануымыз керек дейсіз. Жалпы осы Жаңарқа ауданында Сәкен Сейфуллин ауылында ашық жатқан дамба бар. 4 жыл болды, ол әлі жөнге келтірілген жоқ, су тасқында бұзылып қалған. Осы мәселені қолға алдыңыз ба?
SARYARQA ауданында Сәкен Сейфуллин ауылындағы жаңа сіз айтып жатқан су қойма, оның салынған жылдары 40-шы жылдары Совет жаңағы одағы кезінде салынған су қоймалары, оның бәрі айтады ғой хозяйственный способ. Енді оны салған жаңағы басты мақсаты сол жердегі малды суару үшін салынған екен. Мен 15-ші жыл ғой деймін, ол жаңағы су қоймасы көктемге су тасқын кезінде жырылып шайылған болатын. Қазіргі таңда оны жөндеу жұмыстары әлі жоспарланған жоқ. Себебі енді бұның бәрі бюджет есебінен шығатын қаражат қой. Әрбір тиын үшін ертеңгі сұраныс болады. Сондықтан оны алдымен салу қажеттілігін біліп алу керек. Қай мақсатта оны саламыз, қай мақсатта оны келешекте пайдаланамыз. Егер тек қана жаңағы мал суару үшін салынатын болса, мүмкін ондай үлкен жаңағы су қоймасын самаяқ кішігірім бір бөгет жасап, мүмкін сол жерден пайдалану керек. Бұл мәселе әлі өзінің шешімін тапқан жоқ. Бұны жергілікті тұрғындар мен жергілікті атқарушы орган өзара келісіп, шешіп, содан кейін бір жаққа шығып, осындай ұсыныс беретін болса, онда әрине негіздемесін дұрыстап жасап беретін болса, облыстық бюджеттен қаражат қарастырып, жөндеу жұмыстары қарастырылатын болады. Бірақ та әлгі таңда нағыз негізгі мақсаты белгіленбеген. Бүгінде бөгет ашық жатыр. Судың арнасымен келген қызыл су ауылға өтіп кету қаупі жоқ па? Ондай қаупі жоқ. Былтырда болған жоқ ондай қауіп. Келген су өз бетімен арғада сол өзінің арнасымен ағып кетеді. Елді мекенді басып қалады деген ешқандай қауіп қазіргі таңда түсініп тұрған жоқ. Қазавтожол мекемесінің өкіліне сұрақ бар. Жылда Матақ елді мекеніне, Көктас елді мекеніне су кіреді, әрі бірнеше қайтара кіретін сәттер де бар. Бұл не себепті жаңағы су өткелдері ауыстырылды ма осы жерде? Жарайды, бұл сұрағыңыз енді айтып кетті мәселенді. Себебі бұл жаңағындай судың жаңағы бөгетті бұзып өту, оны қадағаламау, оның жаңағы кейбіреуінің жаңағы қожайының болмауы сол салдарынан болады. Оның салдарынан біз де таяқ жеп жатамыз, жолшылар елді мекендерде мысалы одан жапа шегіп жатады. Сол себептен бұл негізі бұл сұрақ өте күрделі сұрақ болған. Бұл Матақ ауылының бірнеше жыл су басып кеткен жағдайы болды. Сол себептен былтыр жоғарғы өзіміздің аппараттардың қызметкерлерінің бірге келісіп отырып, бұл мәселені күрделі шешу туындады. Сол себептен біз жерден күрделі ремонт жөндеу жүргізу керек деген сол неге тоқтадық тұжырымға. Сол себептен дереу жаңағы қаржы көзі табылып, оның жаңағы жобалау іздестіру жұмыстары жобасын бәрін дайындап, былтыр жылы қараша желтоқсан айында жұмысын кірісіп кетті. Бұл жұмысқа Аллаға шүкір кірісіп кетті. Негізі мердігер қараған жолдары. Бұлар қазіргі дамбаны. Енді бұл ненің ішінде кіретін дамбаны жақсылап салу. Дамбаны қалада таудан келетін судың барын дамба қоршап, Матақ жаңағы тұрғын жеріне жібермейтін болады. Екіншіден, ол жерде бұрында салынған 70-ші ел 60-ші салынған уақытта 3 тесікті жаңағы 1,5 метрлік су құбыры салынған болатын. Сол елді мекендердің сұрауымен және өзіміздің жаңағы іздестіру несімен жобаның есептеуі бойынша біз оның орнына 4 тесікті үлкен, анау 1,5 метрлік болса, әрбір жаңағы 5 тесікті құбырдың әрбіреуі ені 2,5 метр, биіктігі 2 метрден үлкен кішігірім көпір сияқты жаңағы суды тоқтамайтын, оның жаңағы өткізу несі қабілеті кетті 8 есе ұлғайды. Ол біріншіден, екіншіден 1 шақырымдай жер күрделі жөндеуден өтетін болады. Сонымен қатар дедік қойынды. Сондай жұмыстар атқарылатын болады. Бұл жұмыстар енді алла берсе осы биылғы жылда күзге қарай аяқтап бітеміз деген жоспар бар. Біріншіден. Екіншіден бұл енді екінші мәселе бұл жерде осымен тағы да бізде айтып кететін, жаңбаған айтып кеттім ғой, 50 метр жер шайып кетті деп, оны дереу біз бір жетінің ішінде жапқан болатымыз. Ақшатау ағадардың 167 шақырымдағы
жол бөлігінің. Енді биыл соғында да біз жоғары жақпен ақылдасып, жүргеде күрделі жөндеу жүргізу керектігін жаңағы ескере отырып, қажет екенін ескере отырып, жаңа 3 шақырымдай жаңағы жол күрделі жөндеуден өтеді. Және бағана 1,5 метрлік жаңа құбырдың орнына 36 метрлік жаңағы көпір салайық деп жатырмыз. Себебі кейінгі мына судың ағымын ескере отырып, жаңағы көпір салмайынша болмайды. Себебі қазір біз 2-3 метр жаңағы қайтадан су ағар жаңағы құбырын салсақ, ол тағы шайып кетеді. Сосын бұл біржолата бұл вопростарды, бұл сұрақтарды, бұл мәселелерді біржолата біз осы мәселесін түсіру алу үшін, күн тәртібінен алу үшін сондай шешімге келіп, сондай сол неге келдік та, оның жобалау іздестіру жұмыстарын бәрі бітіп, енді тендерге қазір ойнатып жатыр. Алла бұйыртса, 1 айдың ішінде мердігерлер анықталып, сосын олар кірісіп, биылда оны Алла бұйыртса, ол жолды да жақсылап тұрып қалпына келтіреміз деген ой бар. Мынау Ақшатау Ағадар Ортау автомобиль жол бөлігінің 166-шы шақырымында. Осы қай уақытта аяқталады сонда жұмыс? Жұмысы мұны 1 айдың шамасында мердігерлер белгілі болады. Күзге дейін аяқталады. Осы биылғы жылғы мұны. Сосын биыл басталады, Алла бұйыртса, жол құрылысы маусымында басталып, сол аяғына дейін толық сол жаңағы алға қойған мақсат жаңағы орындайсыздар. Енді осы жерде жаңағы бөгеттерден жолдан өтіп кеткен солар көбіне елді мекендерге кіреді. Осы кезде бір мәселе бар. Елді мекендердің ішіндегі жылғалардың өзі дұрыс емес, бұрынғы аршылмайды, тазаланбайды. Осы проблема жөнінде айтып өтсеңіз. Жаңағы айтқан жоспардың ішінде жалпы бүкіл атқарылатын жаңағы шаралардың бәрі ескерілген. Оның ішінде жаңағы өзіңіз айтқандай жаңағы су құбырларының тазалауын, арықтар, каналдардың тазалау жұмыстары да ескерілген. Ол бар, мерзімден жаңағы іске асыру мерзімдері де анықталған. Жалпы бүкіл мекемелер, жергілікті атқарушы органдар өз жоспарларын қабылдап, бүкіл жаңағындай су құбырларын, каналдардың тізімін олар жақсы біледі ғой. Қай елді мекеннің басында қандай құбырлары бар, олардың қалдары қалай, жеке меншікте ме, мемлекеттік меншікте ме, бүкілін біледі. Сондықтан жалпы бүкіл басшылар, мекемелердің әрбір мекемелердің басшылары, жергілікті жаңағы әкімдіктер осы шараларды қолға алып, бүкіл жаңағындай тазалау жұмыстарын қолға алу керек. Бұл осы жоспардағы ең бір басты мәселе деп ойлаймын өзім. Оны жыл сайын біз бүкіліне айтамыз, өзіміздің жергілікті мекемелерімізге де сондай міндет қоямыз. Жалпы мынау құм толтырылған қапшықтар, техникаларымыз барлығы сақадай сай тұр ма? Иә, жыл сайын біз осы су тасқынына қарсы бүкіл азаматтық қорғаныс күштер мен құралдарын дайындыққа келдіреміз. Биылғы жылы міне 5 наурыз айынан бастап бүкіл осы жергілікті облыстық азаматтық қорғау жүйесі жоғары режимге келтірілетін болады. Қазір біз облыс әкімінің өкімін дайындап отырмыз. Сол өкімге байланысты бүкіл облыс бойынша 7000-ға жуық адам, 2600-ге жуық техника бірлігі сондай жоғары дайындыққа келтірілетін болады. Оның ішінде біздің бөлімшелеріміздің құрал мен күштері бар, жергілікті атқарушы органдар мен мекемелердің көбінесе солардың күштер мен құралдары, және де бізге жаңағы өзара келісім бойынша шекаралас облыс және де Астанадан өзіміздің комитеттен бөлінетін күштерді ішінде бар олардың. Жалпы алсақ, қазіргі кезде 67.000 осы жергілікті әкімдіктердің мәліметі бойынша 67.000 қапшықтар дайындалып, 1,5 мың тонна жанар жағармай, 27.000 тонна жаңағындай инерттік материал дейміз, тас, түйіршіктер, солар дайындалып отыр қазіргі кезде. Олардың бәрі осы айтылған адамдардың, техниканың бәрінің дайындығы осы алдымыздағы 5-6 наурыз айында республика бойынша республикалық оқу жаттығу өткізілетін болады.
сол осы оқу жаттығу кезінде бүкіл осы дайындық анықталатын болады. Сіздің алып қосарыңыз бар ма осы мүмкіндіктер бойынша? Енді бәр мәселе сол өзіміз бәрі айтып отырмыз осы. Мынау су қоймасының суының жаңағы қадағаламау соның салдарынан болып отырған бұзып дегеніміз. Бұл оқиға негіз болмаған. Біріншіден, бұл енді 60-шы жылдар жаңағы өзім әріптесіміз айтып отыр ғой, жаңағы бір сұрақ бойынша жаңағы су бөгеті дегенде бұл кісі дұрыс айтады. Менің ойымнан да шығып отыр. Ол уақытта әрбір жаңағы бөлімше болды, совхоздар болды, оған қажет болды, отар қойлар болды, малдар болды, онда қажет болды. Қазір заманда жоқ ондай. Отделениенің бәрі көшіп кетті. Бір-екі үй үшін жаңағы осыншама жаңағы нені салып, ол жаңағы хожайынсыз қалып, қараусыз қалып, ертең күндердің көргенде жаңағы су толатта ағыздар сосын бұл қаншама төмендегі жақтағы жаңағы жолды болсын, жаңағы елді мекен болсын алып кетеді. Сол себептен оның шын мәнінде бір не жеу керек. Инвентаризация жасап, қажеттігін нақты қажет па қажет емес, соны біліп алуымыз керек. Себебі жаңағы айтып отырмын ғой, біздің жаңағы осы су жаңағы ненің салдарынан қаншама жолдарымыз, қаншама жаңағы шығын республика жаңағы маңызы бар жолдардың жаңағы осыншама шығын келтірді. Бірақ енді оны қайда барамыз енді болғаннан кейін нетті. Оны біз міндетіміз оны жөндеп жаңағы үзіліссіз жаңағы жол көлік қозғалыстарын жүруін қамтамасыз ету. Бірақ енді сол негізгі мәселе сол болып тұр. Сол екінші мәселе енді жаңағы қаншама жаңағы тосқауыл, қаншама плотина болғаннан кейін су қоймаса болғанда жалпы бұрынғы Сарысу дейік, басқасын дейік, жаңағы үлкен кіші нелердің өзендердің арналарының бәрі қазір саяздалып қалды. Жоқ, арна жоқ. Бәрі жермен жексен. Су жаңағы залпы су жіберген уақытта жаңағы арма жоқ. Судың бәрі жайылады, сосын ол алдындағы жаңағы бүкіл ненің тосқауылының бәрін бұзып алып кетеді. Мейлі жаңағы елді мекен болсын, жол болсын. Міне осы шара бойынша осы бағытта көп жұмыс істеуіміз керек, соған көңіл бөлуіміз керек. Негізі жол картасында ол бәрі көрсетілген. Көрермендерімізге тағы бір мәрте айтып қояйықшы, біз тікелей эфирдеміз, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Енді келесі сұрақ, жалпы мынау Бұқар-Жырау ауданы мен Павлодар облысымен шектесетін тұста Ақжар су қоймасы бар. Бұның жыл сайынғы маңайындағы аумаққа қаупі күшейіп келеді. Сондай-ақ Шет ауданына қарасты 5 нысанды, Абай ауданына қарасты 10 нысанды жаңағы Ақжар су қоймасын барлығын былтырғы жылы коммуналдық меншікке өткізу мәселесі көтерілген болатын. Өткізілді ме осы мәселе? Жалпы сол жөнінде айтып өтіңіздерші. 2010 жылы осы су қоймаларын басқару мақсатында осы су қоймаларын қауіпсіздігін қамтамасыз ететін іс-шараларды жүргізу мақсатында коммуналдық кәсіпорын мекемесі ашылған болатын, Қарағанды су қоймалары деген. 10 жылдан бері осы су мекеменің кәсіпорынның жаңағы иелігіне 36 нысан берілген. Соның ішінде өзіңіз айтып кеткендей 16 жылы, 17 жылы Бұқар-Жырау ауданы бойынша, Абай ауданы, Шет ауданы бойынша бірталай нысанда жаңағы су қоймалары берілген. Оның ішінде Ақжар да бар. Былтырғы жылы көктемгі су тасқын жаңағы маусым кезінде Павлодар облысынан біраз сауалдар болған. Осы Ақжар су қоймасының ахуалы мәз емес, бұл шайып кету жаңағы қаупі бар деген. Бірақ та ондайға жеткен жоқ. Былтырғы жылы жаз мезгілінде көктемгі су тасқын дайындық ретінде жүргізілген шаралар аясында облыстық бюджеттен қаражат бөлініп, сол Ақжар су қоймасы жаңағы жөндеуден өткен болатын. Негізі оған күрделі жаңағы жөндеу жұмыстарын өткізу жоспарланып отыр. Ол келешекте арнайы жобалық смета жасалып, ол жұмыстар өткізілетін болады. Қазіргі таңда ол Ақжар жаңағы су қоймасы да басқа да облыс бойынша су қоймалар айтып кеттім ғой, аса көп қауіп төндіріп тұрған жоқ. Неліктен осылай коммуналдық меншікке өткізіп жатса, жалпы азып тозып кеткен ба? Азып тозып кеткен емес, себебі мына қолданыстағы заңнаманың өзінің бір кемшіліктері бар. Мысалы айта кетейік, енді су қоймалары барлығы осы облыстың жаңағы аумағында ғой, аудандардың жаңағы аумағында. Облыстан отырып, оның барын басқару бір жағынан үлкен қиыншылық тудырады. Бірақ та қолданыстағы су кодексіне сәйкес
сол жаңағы су қоймаларын басқарып, су қоймаларын жаңағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларды қабылдайтын облыстық деңгейдегі атқару жаңағы билік органы. Ал жергілікті аудандық жаңағы атқару органдарының құзыретінде ондай функциялар жоқ. Сондықтан әрбір аудан әкімі өзінен енді ашпаледім, қашпале деген сияқты тезірек облыстық коммуналдық меншікке бергісі келеді. Жақсы. Енді облыстық коммуналдық меншікке берілсе, ол облыстық бюджеттен қаражат бөлініп, оны жөндеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіншілік бар. Аудандық бюджеттен ондай жұмыстарды жүргізу мүмкіншілік жоқ. Жақсы. Қазіргі таңда тағы бір айта кететін жаңағы заңнамадағы кемшіліктердің бірі, осы кезде 15 жылдан бері 3 жыл бойы нақты бір осы су қоймаларын қауіпсіздігін қадағалайтын мемлекеттік орган жоқ. Кезінде мына төтенше жағдай министрлігі болған кезде соның департаменті болған. Қауіпсіздік жаңағы өнеркәсіп қауіпсіздігін қамтамасыз ететін департамент. Осы су қоймаларын қауіпсіздігін қамтамасыз ету функциялары жаңағы соларда болған. Оны 15 жылы ауыл шаруашылық министрлігіне берген, бірақ та ауыл шаруашылық министрлігі осы күнге дейін арнайы ешқандай мекеме құрылған жоқ. Сондықтан осы мәселеге бойынша біраз заңнамаға өзгерістер енгізу қажет. Жақсы. Енді көрермендеріміздің тағы бір сұрағы бар. Жалпы бұған дейін оқиға болған Нұра ауданында жаңа жылқылардың суға кетуі, бұл жаңағы мұз жару кезімен сәйкес келді. Осындай олқылықтар орын алмас үшін қандай шаралар жүргізіп жатсыздар, хабарландыру бола ма? Бұл да қауіпсіздік шарасы, осындай жарылу жұмыстары, жарыс жұмыстарын өткізу кезіндегі қауіпсіздік сақтау шарасы, ол да бір ең бір жаңағы осы жоспардағы ескерілген шара. Бұл шараны іске асыру бойынша жергілікті атқарушы органдар бүкіл жаңағы өз аумақтарындағы бар жарылу жаңағындай жұмыстарын өткізетін мекемелермен келісім шартқа отырып, солармен бірлесіп жұмыс істеу керек. Қазіргі кезде облыс бойынша 12 сондай өндірістік мекеме бар, жарылыс жұмыстарын ұйымдастыратын. Солардың бәрімен қазір әкімшіліктер келісім шартқа отыруда. Осы келісім шарттың ішінде олар бүкіл сондай жаңа қауіпсіздік шараларын бәрін ескеру қажет. Өйткені тұрғындарды алдын ала ескерту керек. Жаңағы негізі тәртіп бойынша, жарылыс жұмыстарын өткізу кезінде тәртіп бойынша ол аумаққа ешкім бармау керек, жіберілмеу керек, не малды жібермеу керек, жайылымға жібермеу керек. Бүкіл жерде жаңағындай дежурство қойылып, сондай кезек ұйымдастырылып, жарылу жұмыстарын ешқандай шығынсыз өткізу қажет. Ол ең бірінші біздің талабымыз. Газетке шығару керек, жалпы елді мекендерді басына барып, тұрғындардың әрбірімен сондай насихат жұмысын өткізу қажет. Ондай мәселе біз өзіміздің де мекемелерге, жаңағы жергілікті атқарушы органдарға да қойып отырмыз. Жақсы, бүгінгі студияға келіп, осылай ашық сұхбаттасқандарыңыз үшін шығармашылық ұжым атынан алғысымызды білдіреміз. Қадірменді көрермендер, тікелей эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.